Кеш шарық, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Алдымен елдегі эпидемиологиялық ахуалға тоқталсақ, соңғы тәулікте елімізде 836 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жарты сағатқа жуық уақыт сіздер үшін қызмет етеміз. Бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Алматы облыстық әділет департаментінің бөлім басшысы Елтай Нүсіпбекұлы. Елтай мырза, қош келдіңіз. Енді мынау сіздердің, яғни жаңағы әділет департаментінде зияткерлік меншік құқығы деген бөлім бар. Сұхбатымыз осы салаға қатысты өрбейді. Сондықтан көрермендерімізге алдымен зияткерлік меншік дегеніміз не? Осыны кеңірек тоқталып түсіндіре кетсек, басын ашып айтсақ. Кеш жарық жетісу телеарнасының көрермендері, облыс тұрғындары, қала тұрғындары, Алматы облыстық әділет департаментінің зияткерлік меншік құқықтар бөлімі өз жұмыстарын өте жақсы биылғы жылда атқарып шықты. Енді жалпы зияткерлік саласы дегеніміз не деп жалпы халыққа түсінік бере кетсек, зияткерлік саласы дегеніміз ол халықтың ақыл адамның ақыл ой еңбегінің жемісінен туындайтын туындылар, өнертапқыштық өнерлер, патенттік өнімдер, селекциялық жетістіктер, тағы басқа өнімдерді зияткерлік саласына жатқызамыз. Енді жалпақ тілде айтқанда зияткерлік саласы дегеніміз ол сіздің ойыңыздың белгілі бір шығарған туындысы, сіздің қиялыңыздың, еңбегіңіздің, сіздің алған біліміңіздің белгілі бір затқа, үлгіге, өнімге айналып шығуы. Сіздің департамент енді дәл сіз басқарып отырған бөлім осы әрбір жаңағы Қазақстан Республикасының азаматының, біздің өңірдің, облыстың заң мен құқығын қорғайды. Енді мәселен жаңағы өнер табысты, біз қалай меншікті тіркеу, патенттеу жолы қандай, көрерменге түсіндіре кетейікші. Бұл жерде енді зияткерлік саласында әрбір адамның жаңағы өзінің мүліктік құқығы туындайды. Оны жаңағы өзінің патенттік жаңағы өнімді, өнертапқыштықты, авторлық туындыны, не болмаса тауар таңбасын тіркеу кезінде жаңағы басқа адамдардың қолданып кетпеуі үшін өзінің заңды құқылы заңдық тіркелуі болу қажет. Оны тіркеу үшін біздер ең бірінші жаңағы өнімнің белгілі бір түрін аламыз, туынды түрінде жаңағы ән болсын, не болмаса тауар таңбасы болсын, белгілі тауар таңбалары сандық түрде, сурет түрінде, логотип түрінде, тағы басқа әдемі бір бояулар түрінде, жазулар түрінде тіркеледі. Осыны біз Нұрсұлтан қаласында орналасқан ұлттық зияткерлік меншік құқықтарын тіркеу институты бар, сол институтта арқылы тіркейміз. Ол үшін енді биылғы жыл пандемия болып тұр, сондықтан қазір онлайн электронды тіркеу жолдары бар. Олар үшін біз egov.kz сайтынан және kazpatent.kz сайты арқылы электронды тіркеуге мүмкіндігіміз бар. Соның ішінде сайтта арналы авторлық құқықты тіркеу, тауар таңбасын тіркеу, патентті тіркеу деген бөлімдер бар. Соның ішінде нұсқаулық көрсетілген, нұсқаулық бойынша жаңағы рет-ретіменен тіркеу мүмкіндігі бар. Қадірлі көрермен, студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. 40-01-09 біздің байланыс нөміріміз, біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Енді дәл қазіргі уақытта зияткерлік меншік құқығына қатысты, сіздер қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Енді бізде Қазақстан Республикасының әділет министрлігінің аумақтық департаменті болғандықтан біздің бөлімде өте көп жұмыстар атқарылады. Бізде негізгі бағыт жаңағы зияткерлік меншік құқығын қорғау және сақтау, осы сақтаудағы мемлекеттің саясатын жүргізу. Бізде жаңағы сақтау бойынша ең бірінші басшылыққа алып мақсат қоятынымыз заң бұзуды болдырмау, заң талаптарының бұзылуына жол бермеу, тауар таңбасын, тауар шыққан жердің атауы, жаңағы авторлық құқықтар, кез келген осы саладағы заң бұзушылықтарға жол бермеу. Осы салада біз үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз, әртүрлі түсіндірулер өткіземіз, онлайн, биылғы жылға байланысты онлайн шаралар өткіземіз. Және екіншісі, заң бұзылған жағдайда өтініш берушіден жаңағы өтініш түскен жағдайда біз онда заң бұзған тұлғаға жаңағы тексеру шараларын ұйымдастырамыз. Тексеру шаралары жаңағы Қазақстан Республикасы әділет органдар туралы заң нормаларында көрсетілген 22-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес Қазақстан Республикасы кәсіпкерлік кодексінің баптарына сәйкес жүргізіледі. Прокуратура органдарында тіркеу арқылы және тіркеудің заңдылығы
көз жеткізу үшін дәлелдемелерді көрсету арқылы біз тексеру жұмыстарын жүргіземіз кез келген уақытта. Бірақ енді биылғы жылы білесіздер ғой, Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев еліміздің президенті 2019 жылдың 26 желтоқсанында мораторий жариялады. Тексеру жұмыстарын кіші және шағын бизнес өкілдеріне қолдау ретінде жаңа мораторий жариялады. Осы мораторийға сәйкес биылғы жылда кішкене тексеру жұмыстарын тоқтатып тұрмыз. Сол себептен біз үгіт насихат жұмыстарына баса мән бердік. Насихат жұмыстарын, шараларын, себебі заң бұзудың алдын алу біздің басты мақсатымыз. Заң бұзушылықтар болдырмау. Осы жерде бір нәрсені анықтай кетейікші. Дәл осы жұмыс атқаруда сіздердің құзыреттіліктеріңізге не кіреді? Арнайы бір адамның келіп шағым жасауымен ғана сіздер сол жаңа тауарға тексеру жүргізесіздер ме? Жоқ, өз еріктілеріңізбен барып тексеру жүргізе аласыздар ма? Жоқ, бізге өтініш түсу қажет. Белгілі заң бұзушыдан және айтып отырмыз ғой, кез келген тауар таңбасы тіркелу керек. Тіркелгеннен кейін ол адам құқықтық иесі болады. Оның өкілдері болады. Патенттік сенім білдірген өкілдері, жаңағы тауар таңбасы иесінің құқығын қорғау, тағы да басқа да сенім хат арқылы алынған өкілдері арқылы, заңгерлер арқылы бізге арыз бере алады. Өздері жаңағы арыз беруге қабілетті. Егер тіпті болса, өзі де беруге болады. Осы арыз негізінде арызда көрсетілуге тиіс кәсіпкерлік туралы кодекстің баптарында анық көрсетілген тұлға, заң бұзушы тұлғаның барлық мекен жайы, аты жөні толықтай көрсетілуге тиіс. Біз сол көрсетілген мекен жайға заң бұзушы тұлғаға барар кезде жаңағы тексеруді ашамыз. Тексерудің нақтылы қандай бағытта, қандай шараларменен жүргізетілген көрсетілген жаңағы прокуратура органдарына тіркелген тексеру актісі арқылы біз тексеруге шығып жаңағы тексерісті заң бұзушыға барып өзіміздің ары қарай рәсімдерімізді жүргіземіз. Ал енді дәл қазіргі уақытта осы құқық қорғау мәселесінде жаңағы өзінің дүниелерінде біздің халықтың сауаттылығы қайдан келді? Сауаттылығы сіз енді осы саламен жүрсіз ғой. Сауаттылық енді айтшымызды айтса қуантарлық деңгейде емес, сондықтан біз өте көп үгіт насихат шараларына мән береміз. Көбіне көп былтырғы алдыңғы жылдардағы жаңағы талдау жұмыстарында бізде кіші және шағын бизнес өкілдері көбінесе заңды білмеуден бұзып жатады. Түсінбеуден, жаңағы бөгденнің тауар таңбасын жаңағы қолданып жатқандығын, өзінің заңды бұзып отырғандығын білмеуден болған оқиғалар бірнеше рет кездесіп отырды. Жаңағы кез келген белгілі бір брендтік тауарды әкеліп ешқандай рұқсатсыз сата салу. Бұл кәсіпкер өндіруші емес, тек қана жаңа тұтынушы, ол да алып келетті, халыққа сатады. Қата сала салса, бұл заңды бұзу болып саналады. Себебі сізде брендтік өнім не болмаса тағы басқа белгілі бір танымал тауар таңбасын сату үшін белгілі енді әрине иесінен, тауар таңбасының құқықтық иесінен сіздің келісіміңіз болу керек. Осы келісімді алу, соны білмей жататын кәсіпкерлер болады. Елтай мырза, мына жерде мынандай бір түсініспеушілік және заңды сұрақ туады. Мәселен, біздің елдегі барлық тауарлар, ол киім кешек болсын, ол жаңағы біздің тұтынып жүрген күнделікті заттарымыз болсын, барлығын біз 100% түпнұсқа деп айта алмаймыз ғой. Келісесіз? Келісеміз. Ал енді түп нұсқа болмағаннан кейін ол жаңағы енді қалай айтамыз, жалған нұсқа дейміз ба? Олардың барлығы қара базарға толып кетті. Осы жерде біз заң аясында қалай жұмыс істейміз, оны қалай анықтаймыз? Қазір барлығы солай болып тұр ғой, түп нұсқа жоқ. Түп нұсқа жоқ. Ал түп нұсқаға келіп шағымданатындай болса, біз бүкіл базарымызды тазартуымызға тура келеді ғой. Мәселен, ондай жағдайларда қалай істейсіздер? Дегенмен де ол насихат жұмыстарын өте жоғары деңгейде жүргізуіміз керек. Жаңағы қазіргі бүгінгі күнде әлеуметтік желі ғой. Ең негізгі жаңағы халықтың жаңағы 70-80% әлеуметтік желіде отырады. Инстаграм, Фейсбук, Твиттер, тағы басқа парақшаларда. Бізге тиімді пайдалану, тиімді жұмыстар жасау. Осы орайда біз жаңағы жалған контрафактінің алдын кесу мақсатында біз жаңағы Алматы облыстық ұлттық кәсіпкерлер палатасында жас бастау, бизнес бастау курстары бар. Жаңағы бизнеске сізді тәрбиелейді, жаңағы әлдебір алғашқы машықтарын үйретеді. Жаңа бастап жатқан. Жаңа бастап жатқан. Біз негізінен алдағы жылды, 20 жылға деген, 10 жылға деген ойымыз ғой. Бұзыла бермесін болашақ. Біз сол жас кәсіпкерлермен былтырғы жылдан бастап өте тығыз қатынас орнаттық. Жаңағы түсіндіру шаралар. Биылғы жылда тамыз айында департамент басшысымен жаңағы атамекеннің басшысы біріккен меморандумға қол қойдық. Біз онда басты мақсатымыз не? Кәсіпкерлерге, жас кәсіпкерлерге заң бұзуға жол бермеу. Заңдық сауаттылығын көтеру. Да, зияткерлік саласы бойынша тауар таңбасын заңсыз пайдалану, авторлық құқық, тауар таңбасының сізге пайда әкелетіндігі, тауар таңбасының пайдасы, осы жайларында біз кәсіпкерлерге онлайн кеңестер береміз. Онлайн түсіндіреміз. Біз бір адамға, екі адамға, үш адамға түсіндірсек те
біз болашақта біз жақсы бір кәсіпкерді білімді тәрбиелегенімізді осы арқылы өзіміз мақтанып айта аламыз. Сыбырлағанды Құдай десейді деген сөз бар. Онлайн тәрбиелейміз дейсіз, қаншалықты нәтиже береді деп ойлайсыз? Нәтиже береді, себебі бізде қызығушылық тудырған. Мысалы, мен былтырғы биылғы жылдарда бірнеше кәсіпкерлер тіпті артымыздан қалмай күнде қоңырау соғып, күнде жаңағы үйренейікші деп жатқан азаматтар кездесті. Осы жерден сөзіңіз тура келіп тұр, себебі хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіздер ме, кеш жарық. Сәлеметсіз бе? Тауар таңбасы деп жатырсыздар, иә? Мені бұрыннан осы мазалап жүрген бір сауал бар еді. Мысалы, ішімдіктер, иә, алкогольді өнімдер дейміз ғой, сіздер. Соған мысалы Абай атамыздың есімін беріп жатады, оны көріп жүрміз. Содан кейін тағы да бір нәрсе, мысалы өткенде дүкенге барсам, Жетсу деген дәретхана қағазын көрдім. Осы сіздерге қарай ма, жалпы бұған заң рұқсат бере ме? Рахмет көрермен сауалыңызға. Я, енді мынау жалпылама. Жалпылама сұрақ. Я, қазақ елі дегенде бар, Асан әлі дегенде шықты мәселен. Я, бұл жерде көрермендерге қалай жауап береміз? Енді бұл жерде әрине біз енді қазақ елі, бізде көбінесе қарасаңыз жаһандану дәстүрі неге кірдік қой, жаһандану болып жатыр. Қазір бізде әлем елдерімен қарым-қатынас, соны жақсы жаман, жаманнан жирену, жақсыдан үйрену, осы жақтар өте келіп кеткенде не жақсы, не жаман біз айрамай жатқан азаматтарымыз да бар. Жеке тұлға болсын, кәсіпкерлер болсын. Көп елдерде, мысалы ақшта, жаңағы Европада, Жапонияда адам аттары или басқаларға олар мән бермейді де, онша қазақ елі сияқты атта өз өтті оған мән берілмейді, олар себі салты. Менталитет де басқа. Менталитет басқа. Біз соны қазір кейбірде соны сіңіріп алып, біздегілерден мән бермейтін бір ұрпақтар кездесіп қап жатыр. Біз қазақ елі, менталитетіміз басқа, бізге ол дұрыс емес. Біздің өз құндылықтарымыз бар. Нұрсұлтан әбішұлы да жариялады ғой, рухани жаңғыру, құндылықтарымызды алу, аталарымызды дәстүрлі. Бізде қазақ елі, тағы да басқа жаңағы айтып өткен таңбалар өте қажет емес. Қажет емес. Енді бірақ оған мен заңды түрде қазір өзім барып тыйым салуға мен құқым жоқ, мен құзыретімде жоқ. Заң шектей ала ма? Жалпы бар ма ондай заң? Оны азаматтық құқықтық тәртіпте, жаңағы кез келген азамат өзінің азаматтық позициясы дейді ғой, азаматтық позициясы арқылы сот органдарына кез келген адам жаңағы арыз түсіруге болады. Мәселен, Елтай Мырза, сөзіңізді осы жерден бөлейін. Мәселен, жаңа Жетісу деген дәретхана қағазының бар екенін көрдім деді көрерменнің. Менің есімім жазылған сондай бір дүние шығып кететіндей болса, мен шағымдана аламын ба? Мына бір өндіруші менің есімімді пайдаланып, құқымды таптап жатыр. Мынандай дүние шығарыпты деп. Жоқ, сіз Айбек деп мысалы сіздің атыңыз жазылса, сіз шағымдана алмайсыз. Себебі жалпы қолданылатын есім. Кез келген адам қолдануы мүмкін. Магазин ашу, дүкен ашу мүмкін, басқа жерлерге өзінің баласын Айбек деп есімін қойып сауда жасай беру. Сіз егерде есіміңізді ерекшелендіріп, белгілі бір жаңағы бояулармен нақышта, белгілі бір әдеміге әрлеп, бір ойда жоқ бір жазулармен жазған жағдайда, және оны құқықтық жаңағы зияткерлік институты арқылы тіркеп алған жағдайда, әрине арыздана аласыз. Бірақ ол келесі жаңағы арызданатын заңды бұзушы тура сол жаңағы сіздің соған аудырмай, соған не болмаса ұқсастырып жасау керек. Жалпылама түрде жалпы халық Айбек деп қолданып жатыр деген атты ол жалпылама болады. Жақсы, біздің мына облыс көлемінде, я болмаса қала көлемінде дәл осы мәселеге қатысты дауласып жатқандар көп пе, аз ба? Қандай жағдайлар тіркелгендер бар ма? Зияткерлік саласына? Иә. Осы меншікті құқықты жаңағы бұзулар, жаңа айтып өттім ғой, ел президенті мораторий жариялады, шағын бизнес. Сондықтан былтырғы алдыңғы жылдарда қала көлемінде кездесті. Былтырғы жылы автокөлік майы, белгілі бір сауда үйінен автокөлік майын тәркіледік. Заң бұзу арқылы. Ол жерде қандай заң бұзылған? Белгілі майды рұқсатсыз сатқан. Және Ресей елінен ба, Қытай елінен ба белгісіз әкелінген майды, жарты тоннаға жуық автокөліктің майы заңсыз сатқан, контрафактілік даналары шығуы қайдан шыққаны белгісіз, сауда арқылы өзінің пайдасын көздеген. Енді сіз түсінсеңіздер, егер де тауар таңбасын заңсыз пайдалану қалай болады? Тауар таңбасын пайдалану ол белгілі бір рұқсатпен
тауар таңбасын иесі, жаңағы шетелде болсын, Германияда, тағы басқа елде болса да, белгілі бір рұқсатын алу. Яғни рұқсатын алғанда, әрине сізге белгілі бір брендтің иесі сізге тегін бере салмайды. Әрине. Сіз өзіңіздің саудаңыздан, түскен коммерцияңыздан белгілі бір мөлшерін беруге тиістісіз. 2%-дық, 3%-дық. Көбісі содан қашқақтайды да, жаңағыдай сата салуға тура келеді. Бірақ ескертіп айтайын деп едім кәсіпкерлерге. Бұл жерде сіз ұтыласыз. Себебі сіздің айыппұлыңыз бар. Және сататын затыңыз тәркіленген кезде сіз белгілі бір өнімнен, белгілі бір қаражаттан, қомақты қаражаттан айырыласыз. Және ар жағында өндіріп алулар бар, осының бәрі сот процесі бар, осының бәрі жалғасқанда сіздің жұмысыңыз біраз уақытқа тоқтайды. Сондықтан жеңіл нәрсеге жүгіруден сақ болуға шақырар едім. Енді бір даулы мәселе түп нұсқаны жаңағы мынау жалған нұсқа дейміз ба, я болмаса соны тұтынып отырғандарды дейміз ба, дәлелдеу мақсаты. Мәселен, ол жаңағы көркем суретті алайық, я болмаса әнді алайық, тауарды алайық кез келген, қалай болмақ? Бұл жерде енді дәлелдеу тек қағаз жүзінде ғана ма? Тексеру бізде жаңа жүргізу ашамыз ғой, тексеруге барамыз, тексеруге барған кезде белгілі бір жалған өнімнің контрафактілік өнімді тәркілейміз. Тәркіленген өнімді кейбір жағдайда өтініш берушілер, біздің өз практикамыз, тәжірибемізде өтініш берушілер кейбір жағдайда өздерінің белгілі бір жаңағы тіс тазалауын тағын, жаңағы кір жууын тақтарының белгілі бір өзінің оригинал және жалған түрлерін салыстырмалы түрде жаңағы эксперттік қорытындысын алып келуі мүмкін кейбір жағдайда. А кейбір жағдайда сот қажет санаса эксперттік өтінімді талап еткізіп, жаңағы арнайы құрылған эксперттік ұйымдар арқылы қорытынды алдырады. Да, ол жерде жаңағы оригинал заттың бояуының әдемі қанық екендігі, жаңағы жалған өнімнің жаңағы сыртқы қорабының нашар болуы, суреттерінің нашар болуы, жаңағы кустарный дейміз ғой, жаңағы қарапайым жерде жасалғандығы бәрі байқалып тұрады. Біз енді бірнеше жыл болды айналыстық қой, зерттеу жұмыстарын жүргіздік. Сол арқылы анықтауға болады, егер дәлелдеу қажет болады. Көрермендерге де айтар едім, осы эфирді пайдаланып, кез келген жағдайда жаңағы алатын затыңызға әдемі қорапшасына, жаңағы әдемілік сырттың бояуының қанықтығына мән беріп, жаңағы жазуларына қарасаңыз, онда сіз алданбайсыз. Неғұрлым құнды зат, жаңағы арзанның сорпасы татымас дейді ғой, құндырақ жаңағы әдемірек зат болса, яғни олар көбінесе оригинал, ал сыртқы бояуы нашар, жазулар басқашалау болса, ол контрафакт екендігі көрініп тұрады. Сондай дүниемен айналысқан кәсіпкерлерге, мәселен, жаңа айыппұл салады дедіңіз, қанша көлемде? Біздің әкімшілік бұзу туралы кодексінің 158 бабына сәйкес 30 айлық есеп көрсеткіштен 80 айлық есептік көрсеткішке дейін салынады. 30 айлық деген жаңа жеке тұлға, 40 айлық есептік көрсеткіміз кәсіпкерлер, жеке кәсіпкерлер, 80 айлық жаңа үлкен ірі кәсіпкерлерге салынады. Және айыппұл ғана емес, өтініш жаңа заң бұзуға өтініш берушінің заңдық құқықтың иесінің талап етуі бойынша өтемақыда алу мүмкін. Осыны сұрайын деп тұрғанмын. Өтемақы алама, тек айыппұл салумен ғана шектелесіздер ме? Айыппұл салынады, заңменен және өтемақы алынады. Өтемақы жаңағы сіздің тауарыңыздың белгілі сомасынан да асып кетуі мүмкін. Мысалға келтірсек қалай болады? Мысалға бізде жаңағы әйел адамдарының сумкасы жаңағы 10 мың теңге, 15 мың теңге болуы мүмкін біздің Қазақстанда, жаңағы саудамызда. Оның оригинал түпнұсқалардың бағасы 1000 доллардан немесе 500 доллар, 2000 долларға дейін жетуі мүмкін. Яғни сіз жеке кәсіпкер ретінде 4 әйел адамның сумкасын саттыңыз, сатып отырғанда сіз жалған екен, сонда сізге сіздің 40 мыңдық немесе 60 мыңдық сумкаңыз, 15 мыңнан бағаласақ, белгілі өтемақыны сіз төлер кезде, жаңа өндіріп алар кезде сізден уже 4 мың доллар немесе 1 миллион, 2 миллионға дейін алу мүмкіндігі бар. Мәселен, мынандай жағдай болса ше, егер тұтынушы жақтан өтініш түсетін болса, маған мынандай кәсіпкер жаңағы мына дүниені сатты, жаңа әйелдердің қол сөмкесін сатты, бұл бірақ әлемдік бренд. Бұл маған оны түпнұсқа деп сатып отыр. Бұл жаңағы белгілі бір елден шыққан біз біліп тұрмыз, мынандай жағдайда деп. Бұл өндіруші емес, тұтынушы түсірсе. Жасанды болған жағдайда. Иә, тұтынушы болсын, кез келген азамат, бірақ өз дәлелдемелерімен, сатып алған елдермен өтініш. Ондай жағдайда тұтынушыға қандай жаңағы материалдық, моральдық өтем төлейді? Енді оны өтемақы тұтынушылар құқығын қорғау жөніндегі, негізінен бұл сұрақ көбінесе тұтынушылар құқығын қорғау жөніндегі заңға, ол бізге
құзыретімізде жоқ, сол жақтарға көбіне қарайды. Өйткені тұтынушы құқы бұзылды. Тұтынушының құқы қорғау жөнінде заң бар, арнайы бізде өкілдіктер бар. Соларға өтініш жазуға болады, мен құқым бұзылды деп. А бізге енді заңды тауар таңбасын иесі ретінде, өкілі ретінде ғана өтініш түссе, сол бізге дұрыс болар. Жақсы, енді мынау алдағы бұл пандемия уақытында тоқтар. Алдағы уақытта жаңа жылға аяқ басайын деп отырмыз. 21-ші жылға қандай жоспарларыңыз бар? Бізде енді биылғы жыл өте енді қиын жыл болды елімізде. Оңай болмады. Дегенмен де бас кезінде біз жаңа қашықтан жұмыс істеу деді бізге, дистанционды жаңа әртүрлі шаруалар. Былай жаса деді. Сонда біз көп нәрсені өзгертуге тура келді. Біз ойымызды, жаңағы жұмыс жоспарларымызды қандай қалай жүргізу керектігін біз басқаша болуға басында үйренбесек те абдырап қалдық. Содан қазіргі сәтте осы күзге тама, күз уақыттарында әсіресе өте жақсы жүргіздік. Себебі біз онлайн, жаңа технология, жаңағы Zoom арқылы жаңағы шаралар өткізу, жиындар, семинарлар өткізу, жіберу, қабылдау осы мәселелерді өте жақсы игердік. Және оны жылдам екенін түсіндік. Әп сәтте жаңа хабар алу, әп сәтте жылдам ғана жіберу, жылдам алу, жылдам беру. Осы бағытта болашақта біз міндетті түрде енді содан біздегі ең бір жақсы биылғы жетістігіміз Instagram және Facebook парақшаларды жақсы қолдану. Енді қазіргі мына ғалымдардың зерттеуі бойынша білесіздер, қазір адамдардың санасы, ойы кез келген уақытта жылдам ақпарат алу, автобуста кетіп бара жатып, көлікте, жолда кетіп бара жатып, көріп отыру. Осы бағытта біз осыны пайдалана білдік тиімді түрде. Онлайн жұмыстарды өте зор жасады. Сол себепте алдағы жылда да жоспарымыз онлайн тікелей эфирлер, онлайн түсіндіру, заңдық нормаларды қазіргі ұрпақты білесіз ғой, өте ұзақ оқуға бұлардың жастарымыздың шыдамдары жетпей жатады. Өте қысқа абзац түрінде, жаңағы мультфильм түрлеріндегі әртүрлі роликтер түрінде қысқаша адамдардың қабылдауына ыңғайлы осындай шараларды көптеп ұйымдастырсақ деген ойдамыз. Және ең бірінші баса назар қоятынымыз жастармен көп жұмыс, оқушылармен. Бұл біздің алдағы жаңа айту, бір сөзімді айтып өттім ғой, алдағы 10 жылымызға, 20 жылымызға деген планымыз. Біздің келер бір өсетін ұрпағымыз белгілі бір сусындап, белгілі бір білімді болып өссе деген. Жас кездерінен мына мектепке бір жоспарымыз бар, бірақ мектептер жаңағы жоғарғы оқу орындары ашылса, барып тікелей жұмыс жасау. Кәсіпкерлер қазір пән енгізді ғой мектеп. Соларменен солардың бір саласына бір ауыз сөз болса да айтып, осы ұсыныстарымызды білдіріп, сол жерде шаралар атқарсақ өте жақсы болар еді деген ойларымыз бар. Кәсібімді жаңа бастадым деген кәсіпкер болсын, мәселен ақыл кеңес алатындай болса, сіздермен ақылдасу шарасын жасайтын болса, қандай байланыс нөмірлеріне, я болмаса қандай парақшаға тіркелу керек деген сынды айта кетіңіз. Содан кейін мәселен менің құқым тапталды деп жүрген азаматтарымыз болса, тағы да шағымды, өтінішті кімге барып арыздану керек, кімге барып айту керек екенін айта кетіңіз. Қысқа нұсқа, біздің де уақытымыз болып қалды. Біз енді Алматы облысы әділет департаменті Талдықорған қаласында Қабанбай Батыр көшесінде орналасқан. Қабанбай Батыр көшесі 38. Телефон нөмірлеріміз менің тікелей зияткерлік меншік құқықтары бөлімінің телефоны 24-01-49. Менің жеке телефоным 8-777-774-26-94. Және біздің Instagram және Facebook парақшаларымыз бар. Алматы облысы әділет департаментінің. Өзімнің де жекелей Instagram парақшаларым бар. Елтай Аубакиров деп аталады. Instagram кез келген құқықтық жұмыс, зияткерлік саласына біз әрдайым дайынбыз. Сіздерге көмек беруге, түсіндіруге. Енді эфир барысында аз ғана уақыт қой. Сондықтан мен сіздерді, құрметті кәсіпкерлер, тұрғындар, шақырар едім. Кез келген уақытта хабарласыңыздар, сұраңыздар. Контрафактілік өніммен сауда жасауға ұмтылмайық. Таза түпнұсқаменен және заңдық білімімізді нығайтуға тырысайық. Заң аясында. Үлкен рахмет, аз ғана уақытыңызды бөліп бүгін студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды айтамыз. Сіңізге әрқашан береке берсін. Заң аясында қандай істі бастасақ та заң аясында болайық деген тілекпен қоштасамыз сізбен. Үлкен рахмет. Көп рахмет сіздерге де. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Жақыныңызға жанашыр болыңыз. Келесі кездескенше.